Бірақ мына билік тарапынан сіздердің мына зарларыңызды, мұңдарыңызды еститін құлақ жоқ болып отыр. Жарты жыл уақыт өтті. Олардың қазіргі ойындағы бар ойлары сіздердің осы туыстарыңыздан, қайтыс болған марқұмдардан террорист жасау. Мен өзім бірнеше мына тергеу процесіне қатыстым. Сондағыларды айналып келетті, туысыңыз мынандай жасады, ана жерде мынандай жасады, мынандай жасады. Мен өткенде мына УВД-да барып айғайласып ұрысып қалдым. Мен тергеушілерге айттым, оңбағандар, сендердің мақсаттарың бұлардың туыстары қалай өлгенде емес, кім атып өлтірді, соны табулар керек. Одан кейін өлтірген адамдарды жазаға тартулар керек. Одан кейін қазақтың дәстүрі бар, егер біреуді өлтірсе, оған құн төлеу керек. Құн төлеулері керек мына өкімет. Айналып келетті жаңағыдай, сіздерді жаңағы түрлі қысым жасап жатыр, психологический, моральный, әйтеуір бастарыңызды алып қашып, ешқандай претензия имею деген сөз жаздырып алмақшы бұлар. Ана топас тергеушілер әдейі әлі сот процесі басталмай тұрып, террорист деп айтып отыр. Бұл таза заң бұзушылық. Оның ақпаратын сот анықтау керек. Өткенде жаңағы мен қатысқан бір тергеу процесінде айтады, ана Ақорда не бәле мынау қай жерде резиденцияның жанында болды, резиденцияның ішіне кірді, ол террорист. Мен айтам, оңбаған, қайдағы террорист? Нағыз террорист сол резиденцияның ішінде отырды. Соны тұтқындап қамау керек еді. Бұлар елдің, мына халықтың, мына тыныштық үшін қымбатшылық пен кедейшілікке қарсы шыққан, бейбіт митингке шыққан адамдар болады. Ал сендер олар террорист жасамақсыңдар. Прекратите деп біраз айтысып, сол жерде мен енді айтайын. Мына билік қазір осы қаңтарда қайтыс болған марқұмдардың туыстарының сөзін тыңдағысы келіп отырған жоқ. Біз Астанаға хабарлаттық. Міне сіздер айтып отырсыздар, 11 күні Астанаға барамыз. Жүздеген адам деп, 240 адамды атып өлтірді. Оның бірнешеуі тергеу барысында ұрып, соғып, азаптап өлтірді. Бірнеше адамды. Біз бәрін біліп отырмыз. Енді билік келіп, сіздермен бір столдың басында отырып, сіздердің талап тілектеріңізді тыңдау керек, соны орындау керек. Дұрыс па? Ол талап біріншісі ешқандай террорист емес. Ондай бапты мүлде алып тастау керек. Ақтап шығу керек. Бір. Екінші, құн төлеу керек. Қайтыс болған марқұмдардың туыстарына. Сол тергеу барысында, сол қаңтар кезінде ауыр жарақат алып, жанында мүгедек болып қалғандарға, түрлі моральды, психикалық ұрып соғудан зардап шеккендерге компенсация төлеу керек. Дұрыс па? Одан кейін бүкіл бөлім жармай, қайтыс болған адамдардың бәрін туыстарына үй, квартира беру керек. 240 квартира, какой-то ана бір шенеулік 200-300 квартирадан немет етеді. Абылар келіп соны саудаласып отыр, оңбағандар. Одан кейін түрлі жеңілдіктер жасау керек, жәрдем беру керек, көмектесу керек. Абылар індеріне тығылып алған, бәрін жауып өтірік қана. Ештеңе болмағандай көрмегенсіп отыр. Биліктен қазіргі нөмір бірінші талабымыз, сіз жаңа дұрыс айтып отыр. Билік тарапынан өкімдері келіп, осы сіздердің талаптарыңызды орындау үшін бір столдың басына келіп отыру керек. Мына ертең депутаттар неге шығады? Каникулға келсін, жан-жақты аралап, Тоқаевты мақтай бермей, сіздермен кездессін. Өкімет әкімшілігі бар. Нағыз осы талапты орындайтын адамдар келу керек. Біз осыны талап етеміз. Дұрыс па? Дұрыс.